кешіміздің жүргізушісі Türkiye'de, rahmet. Kayırlı tüm Jibekci oğlanın aslında tüm stüdyo bağdalaması. Şovumuzun isteğimiz... Тамаша, ал көңіл күйлеріңіз қалай, Дәулет? Өте жақсы. Дәулет сұрадым. Сені белгілі болып тұр. Стаканнан бәрі түсінді. Мен жаңа жыл десе енді ерекше қуанам. Өйткені мың шүкір бір жылды аяқтадық, қорытындылап, ақырындап жаман болған жоқпыз. Қазақта әдемі сөзі бар. Ескі жыл есіркесін, жаңа жыл жарылқасын деген көңіл күймен жүресің. Сол үшін көңіл күй тамаша. Жалпы бүгінгі әңгіме де сол жаңа жылға байланысты. Қандай бір оқиғалармен еске түседі жаңа жыл. Бала күнде болсын, мысалы менің есімде, бірақ менімен болған оқиға емес, менің ағаммен болған оқиға. Көршілес, тағы да оның классасы бар, екеуі енді 90-ші жылдар ғой, дым жоқ уақыт. Не берерін бержегін, біздің ауылда сонда еді, өзің сыйлық апарасың, аязды араластырып, ат жөніңе қарайды, қайтып саған өзіңе береді. Негіз үйден алып барған сыйлығың. Мектепте ғой енді. Біздің үйдегілер дым таппай, бір 5-6 жұмыртқа қайнатып бержеген ғой. Шын, көрші үйде сол жылдары өздері де біледі. Сосын олар жаңа тақпақ айтқан, кішкентай ғой енді мектепте балмаскарадты өткізіп, қайтып келе жатып, жаңа ағаммен досының ойы кеткен ғой, өзіміздің сыйлық қой деп жолда жеп қойған ғой. 5-6 жұмыртқан. Үй жаққа келесе, есіктің алдында біздің одан да үлкен сестраларымыз күтіп, ұрған ғой, ұрысы, ренжіген ғой, неге алып кеп бірге жейтіне қой бәрі. Жұмыртқан. Сен сыйлықсыз қалдың? А? Сыйлықсыз қалдың? Сыйлықсыз қалған, иә. Бізде білмеймін, біздің кезімізде бір индийский сурет қосып жіберетін шықты. Бірақ ол кезде бар ма еді ондай? А? Индийский сурет қосып. Иә, болған, иә. Ат жөнін жазып жібереді, индийский суретіне қатысты. Мынандай болған, біздің кезімізде конфет, анау мынау қосады, ішінде жаңағы Митхун Чакраборти дейтін суреті. Атын жазып қоятасың. Иә, цветной емес, бірақ ернін жаңағы көз жағын бүйтіп бояп қояды. Иә. Сол цветной деп саналатын тұғын. Сондай заман болған. Қызық екен. Ол кезде сен әлі... аянышты екен, иә. Аянышты ма? Иә. Айыма бізді бізді. Бізді көмек көзді. Тамаша, қошеметтеріңіз. Я ондай болады, ол қазір күлкілі, бірақ кезінде бұлай жұмыртқа деген жаңағы олдан креатив қой бізде идея. Қандай сыйлық береміз деген. Жоқ, Аяз ата, мүлдем шатаспаған шығар. Мен досым, бір досымыз үйленген ғой. Сол мен досым сол үйлену тойына самса сыйлады. Үйлену тойға? Иә. Туған күн емес. Енді ақшасы болмаған ғой. Наурыз емес. Үйлену той, иә. Сөйтіп жаңа ақшасы болмаған. Сөйтіп бірақ ол құрғол баруға ұят деп барып самса сатып алып, самса берген ғой. Бұл да аянышты оқиға. Өте аянышты, иә. Дастарханда самса болмаған ғой, иә. Кешірші айтып бергеніме. Құмар десең де. Құрамызды, енді дәл осы жаңа жылдық атмосферада, жаңа жылдық оқиғалар туралы қонағымызбен әңгімен жалғастырсақ. Әрине, ол кісіде әңгіме көп сияқты. Иә. Аяз ата туралы да сұрасақ болады. Тамаша, қошеметтеріңіз түнгі студия бағдарламасының қонағы, әнші, хитмейкер, краш, Тұрар Ыдырыс, қошеметтеріңіз.
Тамаша Тұрап, қош келдің. Қош көрдік. Ассаламу алейкум. Иә, сен келет деп біздің көрермендер бүгін sold out, аншлаг. Ал Тұрап. Қош келдің. Қош келдің, көңілке қалай? Жақсы, күшті. Ертең жаңа жыл, бүгін 30-ы, ертең 31-і. Бұлай төлейсің. 30-ы ғой, иә. 30-ы. Ертең жаңа жыл. Неге банкетте емес? Жаңа жыл қарсаңында уақытыңды тауып келгеніңе рахмет. Рахмет, сіздерге рахмет. Сол онда бүгін 30-ы, 29-ы күні Түркістаннан келіп отырмын. 29 Түркістан, Түркістанда қалай болды концерт? Күшті, күшті концерт болды, сонлы концерт. Бүгін биылғы жылдың ең соңғы концерті. Адам көп болды ма? Иә. Түркістанда Аяз ата тақиямен шыққан жоқ па? Бізде концерт болды, новогодний емес. А, иә. Жалпы концертте Түркістанда 29 желтоқсанда болған кеше, иә, концертте алғашқы қандай әнді орындадың? Мен әрдайым өзімнің сольный концерттерімде «Сары қыз» деген ән бар. Өзім ең бірінші жазған, сол әнмен шығамын. Қандай қызықты оқиға болды Түркістанда? Тамаша, қошемет әңгімеңіз. Сол концерттен кейін уақыт алып келгеніңе рахмет. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Енді осы жылды қорытындыласақ, Тұрарға қалай болды жыл, 23 жыл? Өте қызықты болды деп айтсақ болады. Несімен қызық? Енді мен бұл жылда көп жаңалықтар болды өзімнің өмірімде. Бұрынғы продюсермен деген сияқты сондай жаңалықтар. Сонымен биыл барлығын шешіп, барлығы күшті болып, Қазақстан турмен аралап, Алматыда да, Астанада да үлкен концерттер беріп, киноға түсіп алғаш рет. Қай кино, қателеспесем, Жар-жар, иә? Жар-жар киносына түстің. Мама Сарипова продюсер. Басты рөлде, иә? Иә. Енді, сондай басты рөлдердің бірі. Қалай ойнадың? Жалпы бұрын ондай тәжірибең бар ма еді кинода ойнап? Жоқ, бірінші рет түстім. Жалпы қызық екен, күшті. Қызық па? Иә. Оңай ма, қиын ба? Иә, оңай деп айта алмаймын. Өте қиын. Өте қиын. Рас екен, десей. Сау болыңыз. Иә, енді мына жерде актрисалар отыр ғой. Актриса деңіз. Актрисалар. Актрисалар. Жарайды, айтсай. Айтсай. Сені просто Әсет Сағатымен шатастырып отыр. Сайсыз ғой енді. Бәрі айтады. Сол бәрі айтады. Әсет Сағатымен ұқсаймын. Шынымен маған бәрі инстаграмда жазады ғой сол Дәулет Бижанов Әсет Сағатқа ұқсайды. Иә, өткенде де бір кісіге қарындас суретке түсіп жіберейік. Әсет Сағатов емес пе? Қарындас. Иә. Айна Файсулова бірге түсейік та. Андай нелер болмайды бірақ, ә? Кадрлар. Жоқ, ондай ана кинода болған жоқ. А, болған. Біздің кинода ондай кадрлар болмайды. Кейде. Сіздің кинода, деші. Тұрардың киносында болды ма екен ондайлар? Жоқ, біздің жалпы қазақтың киносында жоқ сияқты ондай кадрлар. Жалпы, қазақтар сондай жаңа сүйіспеу, сондай нелерге үйреніп алған. Жалпы киноның заңдылығы бойынша махаббатты көрсету үшін міндетті түрде жалпы шапалақ ұру керек. Шапалақ ұру керек. Біз басқа киноларда көре аламыз өзіміз, американдық киноларда көре береміз. Қазақтың киносына шықса, бәтті, не мынау деген. Қазақтар сүйіспейді десеңші. Иә, қазақта махаббат жоқ. Енді ол біздің мәдениеттілігіміз. Жалпы бұл болашақта, осыны айтып кетейінші көп продюсерлер, бұл біз үйреніп алдық соны әдепті, жақсы мәдениетті кино түсіруге жалпы да. Соны мысалы араб мемлекеттерінде Голливудтың киноларын сондай сахналарды кесіп тастайды екен. Кесіп тастағаннан кейін түсінбей қаласың ғой деп отырғанын. Сондықтан да ол сол мемлекеттерге біздің Қазақстанның продюсерлері бар жұмыс істей алады. Романтикалық. Кесілмейді. Кесілмей түсіре алады деген сияқты жалпы ол жақта күтіп алса, қарсы алса. Тамаша, Тұрар, өзің туралы жалпы не жаңалық болып жатыр? Сол? Концерт күшті өтті. Иә. 24 жылға қандай жоспар? Жаңа жылға қандай бір мотивациямен? Айтпақшы, жаңа кино туралы айтайық та. Айтайық та, айтайық. Иә, 23-ті қорытындылап жатыр. Иә, жаңа просто айтқым келгені, актерларға өте қатты құрметім одан да асып кетті деп айттым киноға түскеннен кейін. Өйткені өте қиын жұмыс екен. Азанда тұрады, кешке дейін. Енді біз үйреніп қалғанбыз ғой әншілер. Барамыз, өлеңімізді айтамыз, кетеміз. Ол жақта тұрасың, жаңағы 12 сағат бір смен бойы жүресің. Тұрасың, сосын қайтадан тұрасың. Иә. Тұра бересің. Тұра бересің. Күтесің қанша уақыт. Еще ана ойнау керек. Енді білмеймін, өте қиын екен. Және де актерлардың гонорарын көтеру керек деп ойлаймын. Әне. Сізге ғой. Сізге ғой. Сіз енді продюсер, сол продюсерлер көтермей ма?
А бизде көтөрүлүп тур го. А көтөрүлүп тур го. Биздин кино биз. Болду, болду. Нурлан мырза сонда чакырып жатсыз ба? Куларды. Чакырам, чакырам, миндет түрдө. Кино көрүүгө. А, конечно. Биринчи көрүүгө чакырабыз. Арине. Кинонун болуп жатканына 2 күн болду деп өз киноңо бит. Жазнамаңыз. Акпан 28-ине тагы кеп көр. А, болду, болду. Мен жалпы өзүң сыякты биринчи рет киного келген кезде жалпы кино алеминде жумуш иштейтин киногерлер дейбиз ба? Иә, киношник. Киношник, киногерлерге риза болдум. Иә. Эмбек жалпы мисалга биз актёрбуз го, кел бизди грим жасайт, сен басында өзүн чогуп келесиң жана актёрмун деп. Сосын бар карайсың, ар департамент өзүн орну бар. Ар департамент жоопкерчилиги өтө мыкты. Мисалы художник постановщиктер жасайды го осына. Биринчи кичкентай бөлмөгө, мисалга да бөлмөдө сүрөт болсо, кино соган биринчи художник кирет. Кроватын жөндөй, жастыгын жасайт, ана дала караңгы болсо терезени жабат, бәрін жасап коёт. Одан кийин жана свет пен режиссер кирет. Олар кадагалайт, кай жерге камераны коёбуз, одан кийин бизди киргизет. Одан кийин биздин костюм текшерет. Сол жерде 60 адам кичкентай бөлмөдө кирип чыгып турат го баары. Бир кадр үчүн. Бош жаткан эч ким жок. Эч ким уктамайт. Эгерде костюм чыкпаса, мына жакта оператор кешет, баары жалпы күн механизм. Механизм выстроенный. Ол енді Қазақстанда ғой мысалы, енді Қазақстанда еркелеп түсіріп болады. Біз енді кейде шетелге шығып қоямыз, сол шетелде түсірген кезде шетелдің жалпы күні қымбат. А. Ол жерде жамыр жауып тұрса да, қар жауып тұрса да түсіру керек деген сияқты ғой. Сондықтан мен жалпы бүкіл Қазақстандағы киноға байланысты адамдарға мен де алғысым шексіз. Жұмыстарыңыз керемет, респект. Иә. Эстрада жұлдыздары сіздерге респект деп айтып жатыр. Өйткені эстрадада да еңбекқор жігіттер, соған қарамастан кинода жұмыс істейтіндер мықты дедім ғой өзім. Өте, өте, өте мықты. Жалпы одан кейін бір ой туып, мүмкін актерлік шеберлікке қосымша жазылып, рахмет. Басқа киноларға түсіндім бе? Түсіндім. Мен енді Гүлнұр Мамасарипова ханымды өте қатты құрметтеймін. Мен бұған дейін де киноларға шақырту алатын, бірақ мен өте айтатын, мен актер емеспін, мен киноға актерлар түсу керек деп ойлаймын деп. Сосын Гүлнұр ханым айтты да, жоқ, бұл киноға сенің образың келіп тұр, қатты қиын ештеңе жоқ, осындай осындай. Мен болды дедім, бірақ енді ары қарай да ұсыныстар келіп отыр, бірақ енді никогда деп айтпай қояйын, ешқашан деп, бірақ қатты бір құлшынысым жоқ. Әзірге жоқ. Әзірге. Ол неге? Гонорардың аздығынан ба? Жоқ, жоқ, гонорар емес. Жалпы қиын, и сосын мен өзімді белгілі бір деңгейде актерлік жағым әлсіз деп ойлаймын. Мойындаймын. Әр адам өз жұмысымен айналысу керек. Тамаша, барлықтарыңыз комедия түсіре бермеңіздер. Ендігі жаңалықтар тағы да бар ма, біз білмейтін? Жоқ, жақында Мираспен. Иә, иә, біз бір екі аптадай уақыт болды, ең соңғы шығарған фитіміз Мираспен. Ойлай берме. Ойладың ба? А, ойладым. Ойладың ба? Біз сол ойының жағында жүрміз, оның алдында бір жыл бұрын ойлай беремін деген ән шығарғанбыз. Биыл ойладың ба деген ән шығардық, қазір жақсы. Былтыр біз ойлай берем болдық, енді сен ойладың ба? Иә. Келесі жылы ойлай берме. Иә. Келесі жылы точно ойладың ба? Не ойламай жүрсің? Не ойламай жүрсің? Или ойлай береміз ба? Ойлай береміз деген ән ба? Ойламасаң ойлама. Ең соңғысы ғой, 50 жылдан кейін. Ойламасаң ойлама. Мен киноға кетемін. Бізде кішігірім несі бар, видеосы, қателесі. Болу керек. Болу керек. Болу керек. Бізде видео көп. Шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет, рахмет. Ал көңіліңізден шықты ма? Иә, шықты. Қаралым қанша болады? Қаралым жақсы, қазір YouTube-та трендте бірінші орында тұр. Иә. Қанша болды қаралым? Білмеймін, анда бірақ андай жалпы видеолар емес, музыкалық тренд бар ғой. Иә, иә. Сол жақта бір енді 600-ге келіп қалды ғой енді. Хит шығаратын адамдар қарамайды қаралымға, білмеймін. Иә. Бас жағында қарайды. Декорацияға да бас қатырмайды. Ең басы ән. Декорация күшті екен. Иә.
Идея кімдікі? Енді бұл Мирастың продюсері бар. Марғұлан деген жігіт, өзіміздің досымыз. Мен бұл клипке мүлде араласқан жоқпын. Сол жігіт барлығын жасады, барлығын істеді. Мен келдім. Қатты ойланыпты, иә? Енді бұл режиссерлердің өздерінің бір задумы шығар. Әрине, кейде біз түсінбей қаламыз мүмкін. Жай нәрсе де, бірақ әр режиссердің өз мән бар шығар. Мән бар, иә. Ана артында тұрған пакет үшін бірақ күн суық болды да, ол желмен ұшып кете береді, оған қайтадан сызады. Мен де ойладым, сіз алпысынса болмай ма екен, сосын қой. Кім идеясы болды ол? Әркім өз жұмысын істесін дедім. Қай жерде түсірдіңіздер, неге күн суық? Сол кезде күн енді салқын болып бастаған, тау жақта мынау, Талғар жаққа қарай барып, сол жақта түсірдік. Далада түсірілген. Далада. Мен студия деп қалдым. Жоқ, дала. Бір кісі шығып, ана жаққа барыңдар деген жоқ па? Біреудің есігін алдында. Кстати, біреудің есігін алдында түсірді, қойшы. Папа мына жақта клип түсіріп жатыр деп. Режиссер тең келді. Барыңдар ана жаққа барып түсінді. Ойламаймыз пока ештеңені. Неге айқайлап жатсыңдар? Біздің анау скатертті неге алып алғансыңдар деп. Жалпы Мираспен ол бірінші дуэт емес қой? Иә, екінші дуэт. Былтыр бір дуэт жазғанбыз. Сол енді бұл екінші дуэт. Енді жалпы өмірде де өмірде де доссыздар. Доспыз ғой. Постоянно бірге жүресіздер, өздеріңіз. Жоқ, бір компашкаларыңыз бар. Иә, достары көп. Иә, сол. Мирас екеуміз сол. Айтамыз енді, маған айтты, ахи деп айтамын ғой, Мирас. Біз доспыз дейміз, бірақ өлеңіз бар. Көп концерттерде, көп жерлерде бірге жүріп қаламыз да, бірақ өлеңіз бар, қайта айта береміз да, тағы бір өлең жазайық та деп сөйтіп жазыптым. Осы енді. Концерт бірге көп бересіздер, иә? Иә. Мирас екеуміз көп шығамыз концерттерге. Бірақ Мирас сенімен бірге футболға бармайды, иә? Иә, бұл енді Мирас кішкене қатты қызықпайды футболға. Ол енді ондай қатты қызықпайды, қызығады ғой бірақ. Мирас неге қызығады? Волейбол? Жоқ, футболға да басқа нәрсе. Білмеймін, оның кішкене интерестері басқа жас сияқты. Сен бір ойында көріп қалдым, қателеспесем, Қазақстан құрама командасын қолдап, иә, Финляндияға барып келдің. Данияға, Финляндияға. Данияға, Финляндияға барып келдің. Сен бұрыннан жанкүйерсің ба? Жоқ, жалпы қыдырып қайтайыншы деген ой болды ма? Жоқ, жалпы негізі мен футболдың жанкүйерімін. Футболдың жанкүйерімін, футбол маған ұнайды. Сосын бірақ белгілі бір кездерде Қазақстан футболын көрмей кеттік енді. Бірақ осы жігіттер мынау Лига нациядан кейін бір үміт сыйлап бастағаннан кейін, жылда иә, жігіттер де тырысып атқаннан кейін біз неге қолдамаймыз деп, қолымызда мүмкіндігіміз болса неге барып қайтпасқа деген. Біз бір бірімізді қолдауымыз керек. Енді жалпы Дания, Финляндияда, Европаның мемлекетте жалпы сіздерді қазақ жанкүйерлерін қалай күтіп алды? Ой, ол енді бөлек әңгіме. Біз ойлағанбыз, кішкене басқаша болатын шығар деп, бірақ өте қатты ұнады маған. Маған Дания мемлекеті де ұнады, жалпы мәдениеті басқасы. Енді әлемдегі ең бақытты ел саналады екен ғой. Дания. Өзі сол 4-5 мемлекет бар, бақытты мемлекет деген. Да, солтүстік Еуропада. Әлем бойынша Финляндия, Швеция, Норвегия, ең ескі ту. Әлі өзгермеген. Дания. Содан шығар бақытты десек. Жалпы Швеция, Норвегия, Дания, Финляндия, Новая Зеландия, Канада, Швейцария. Солтүстік Еуропаның елдері сондай болды. Я жалпы скандинавтар өте мықты. Викингтар. Викингтар мықты ел деп естіген, мен әлі барған жоқ. Өте мықты ел, өте мәдениетті. Несімен ерекшелене деген? Қай нәрсеге мән бердің ұшып келгенге? Маған өте қатты таңғалдырғаны Данияда велосипед өте көп. Сіз өте адамдардың барлығы мысалға өйстіп классика киім киініп алады, күшті пальтолар, қыздар андай көйлектер киіп алады, бірақ велосипедпен жүреді. Велосипедпен жүреді, күн суық еще, бірақ барлығы велосипедпен жүреді. Велосипедке деген махаббаттары енді бір күшті, өте қатты культурный болып кеткен да. Бірақ зато пробка жоқ, еще барлығы форме. Күшті, спортивный. Мен соған жақын Амстердамда болғанмын, Голландияда. Сол жерде де велосипедті өте қатты жақсы көреді екен. Біз сол Даниядан кейін Амстердамға бардық та, маған көрінді, что Дания тіпті олардан да көп сияқты болып көрінді. Амстердамнан да көп сияқты. Мен Данияда болмадым. Мен айтайын деген, бір келіншек шашын жайып алған, бір клиптағыдай кетіп бара жатыр Амстердамда. Алдында кішкентай баласы отыр, 2 жасар ма, 3 жасар. Бас киім жоқ. Өзінде бас киім жоқ. Дала, су, біз қатып қалып, мындай не қолғап сатып алғанбыз. Сөйтіп артында тағы 5 жасар баласы отыр, байланбаған, шынысы бүйтіп әдемі кетіп барады велосипедпен. Үшеу. Көзінде қорқыныш жоқ мамасының. Біреу алдынан шығып қалады ау, машина келіп қалады ау деген. Сондай да. Күліп кетті артынан ше. Қоғамдар жалпы велосипед бірінші орында. Жалпы адам бірінші орында. Көлік деген бір жіберіп тұрады велосипед, светофорға қарамастан. Бізде енді даже велосипедтің сол танымал
tanımalılığı öte tömen sonşalık bizde velosiped şeytan arba deyip aytadı. Kalıpçası şeytan arba deyip. Bilsin miyim ha? Şeytan arba da şeytan arba. Sosun janağı ayta keterligi ol jaqta şında halk jalpı endi siz Amerikaga köp şığasız bulay soltüstükte misalga olar kıskı etik degen närseler kimeydi biz ko ol bitip katty kiyinip alatın. Bizde ana kişkentay kezinde komutuğa koyup koyduk koy skvozniak gurmandar kişkentay bala bizde ana kişkentay kezimizden jılga bitip ösüretin sıyakta da ana plititsa теплица. Иә, иә. Теплица. И біздің барлығымыз жылға үйрететін сияқты да. Сосын біз қатты тоңғақ ел сияқтымыз ше. Тоңғақ ел болып көрінеміз де. Аңлар жүре берді барлығы орыстар. Бізгінде қыш жоқ шығар енді оларда. Әлде бар ма? Жоқ, олар солтүстік. Бар ғой. Да, бар. Кәдімгі Финляндия деген. Москвадан бензин қымбат шығар. Жүрмесін. Жоқ, енді бензин шындағы қымбат. Мен біз үйде кішкентай бала бар, үйде бәрін бітеп қояды ғой, далаға шығатын болса былай шығарады. Сол болсын, содан бас кем киіп ал, гамажын киіп ал. Ешкім де естімейді дейсіз. Содан кейін біз тоңғақпыз. Сөйтіп кішкентайымыздан сөйткеннен кейін біз жаңағы мұздай су ішсек ангинамыз ұстап қалады бірден. А олар жүре береді ғой барлығы сөйтіп. Өйткені организмдер үйреніп кеткен сияқты. Соны өзгерту керек деп. Ангина кетіп қалған ғой кішкентай кезінен, иә. Ол елден. Дұшпен кеше Кореяға бардық. Суық төбесінде жаңағы қыздар пальто киіп алған бірақ аяғында кеды сланцы кеды носки жоқ сен сияқты мен кореяда тұрамын ғой мен де сол үшін жұмысқа кешігіп қалады жазуларың қайда десе ойлайын алдыңғы келген кезде помните мына жерге подпись қойып беріп едіңіз ғой аяқ киімге ол қайда қойып бересіз ба деп жалпы данияда сол ойынды айтып берсең жалпы данияны бұрыннан футбол ойнап келеатқан мемлекет біздің футболшы қонақта ұтылдық иә данияда ұтылып қалдық өкінішке орай бірақ енді сол данияда екі күннен кейін финляндия болды финляндияда ұттық финляндияда финляндия туралы айтып берші онда данияны ұтып кетеміз жоқ өйткені финляндия өте маңызды ойын болды өйткені біз данияны біз үйде ұттық қой иә жарайды бірақ рет ұттық бір рет ұттық олар финляндияға біз ұтылып қалдық қой үйде сосын солардың үйіне бардық иә өте біз енді еще даниядан кейін ұтылып қалғаннан кейін екі күннен кейін финляндияға бардық и андай настроение бар да и ол уже последний шанс еді да егер бұл жақтан очко ала алмайтын болсақ ұпай ала алмайтын болсақ онда мүлде мүмкіндік жоқ ары қарай и сосын біз барған кезде енді өзіміз де білмеймін футболистер қандай сезімде болған біз жанкүйер болып барғанның өзінде өте қатты толқып жүрдік ойынға кірерге дейін еще біз бірінші гол бірінші жіберіп алдық қой иә жіберіп алдық тұрмыз стадионда дания ана даниялықтар финдар уже болды бізде андай не істеп жатыр деген финдар бізде уже андай менсініп тұрған жоқ бірақ өте көп адам бар қазақтар қолдап иә уже болды сөйтіп бірінші голды салады пенальтидан одан кейін екінші гол біз енді қандай қуаныш бір эйфория сезімде болдық қой өте бүйтіп келдік қой қазақстанға деген сосын бағана сіз сұрақ қойдыңыз ғой жанкүйерлер жайлы сол ойын бітті мысалға олар өте обидно ұтылып қалады олардың да мысалға болды сол ойыннан кейін қазақстан ұтылып қалғаннан кейін финдар уже ары қарай шанс болмай қалды ғой олар біздің кесірімізден бірақ мен ойладым жанкүйерлер бізге шамалы бүйтіп не істейтін шығар деп ше бірақ андай ғой біздің ана кел шарфымызды ауыстырайық ойыннан кейін ұтылып қалып тұр да кел шарфымызды ауыстырайық мен саған өзім шарфымды беремін сен мен саған шарфымды сондай андай не деген анау европалықтардың мәдениеті деген ше мен ойыннан кейін шықтым сол жерде андай кабактар болады ғой сыра сататын андай сол жерге біз қазақстан формасымен отырмыз ойыннан кейін алар үйін настроение жоқ көңіл күй жоқ бірақ сыра сататын жерде не қылып отырсыңдар сырашы олай ма болады неге айтпайсыңдар бізге десек қазақ сыра ішпейді сөйтіп сол кезде бізді сұрашы біраз қудық жоқ шын ба енді ол жаққа барғанда футбол мәдениеті сияқты болып кеткен ғой и бізге нулевка шығар иә жоқ қоймайды тоже мен жаңағы қап қара пиво алды 16 градус ішіне құйдық тағы да өтірік айтқанда тұрған ештеңе жоқ қой солар құттықтап кетеді да құттықтаймыз молодцы деп ше бізде финдарды біз егер де сөйтіп ұтылсақ финдарды құттықтамайды ау бізде наоборот боқтап кететін сияқты сыртынан жоқ бізде айтады кел шарф ауыстырайық кел жоқ біз қазір жанкүйерлерге айтайық бізде егер де мысалы бізге қонақ келеді біз олардан ұтылсақ бізде өте мәдениетті өте мәдениетті ол шығарып салайық шарф ауысайық бірақ біздікілер қанша мәдениетті болса да былай жасайтын шығар мәйе жоғалтып ма мәйе жоғалтып ма келесі жолы сұраймын сенен
Kança kalgan bilesin mi bunu? Ya, çüşmansın mı abi? Son ben... Birinkay çüşmandar. Son ben janağı futbolga vargan kızıktı sapar. Janağı oturgan kabaktarın barlığı ol. Bir özün boğun jok koy? Dürüst pa? Ya. Sen kimder men şip jürgeniñdi bilem? Köp dostların bar. Kazır endi sen dostlaryñdı kançalıktı jaksı taniysın. Biz soğan bir oturma oyun dayındap koyduk. Kez kelgen dostıñnıñ bir müşesi ekranga şıguu mümkin nemese bizde süretler de bar. Ya. Kulağı, murnu. Бирге мончага барат жүрсің ба? Барасың. Любой көрсе, любой тайды. Адамзатта 12 мүше бар. Я. Я, сон біреу ғой әйтеуір. 11-ін көрсе. Я. Экранға шыға ма әлде біз көрсетеміз бе? Қазір. Мен бір сіздер бір деталь көрсетесіздер, мен танып қоймын. Я, сон тауып алу керек мен. Я. Экранға жоқ па? А мына кішкентай ғана дәулет кедір. Оған күш болу үшін. Yok. Öyle kesmişsen de ne oldu? Sen bana sıradan kim var mı? Özünümüz özgür otur mu? Biz 10 yıl adepti bağdarlamaydık. Ne kesip lan da edip? Öz kışkan de olsa onu kesip sayım diye. Niye kalatsız olsun? Сина. Апат, Тұран келген эфирі YouTube-қа өтпей қалады деді. Қаз уайымда отырмын. Кесетіндер келеді. Қышқы. А, сіз кімсіз? А, бұл жаңа өзінің ойыншықтарын алып кетеді қазір. Сонымен ойынды бастайық. Ойынның бірінші суреті. Мынау кімнің түстері? Әден Марғұлан. Дұрыс па? Мирастың продюсері. Блогер, продюсер. Мен әдемі. Келесі. Ойбай, мынау кімнің екі көзінің ортасы? Кән? Көрерменге де көрсетейік. Қазір Тұрар қарап алсын. Тұрар қарап алды. Мынау кімнің көздері? Мынау кімнің екі көзінің ортасы? Бағанағы... Осы мүшенің таңдағанына қарағанда қатты жақындасып бүйтіп көріскен шығарсыздар мүмкін. Әлде бұрыннан танитын біреу ме? Бит көрсе, Мирастың көздері ме? Бит көрсе, қалайсың досым? Мирастық ма? Білмеймін. Қалайсың досым? А, кім еді? Кім? Сонымен дұрыс жауап Мирас дейді. Нақты жауап. Мирас осындай аттақ па еді? Білмеймін, нақты жауап жоқ, бір жауап айту керек. Мирас деп айта берейін. Мирас. Жеңілсең, өте ыңғайсыз оқиғаңмен бөлісесің. Тамаша. Ренжі. Сіз на ходу правила шығарып бізде бәрі аяғыз. Ол датчанин емес қой. Сонымен бұл Ансаған. Стендапер. Ансаған. Араласасыз жатыр ғой? Иә, Ансаған. Араласам. Андай суретін қойып қойсыздар да. Жақыннан көрмеген дейсің ғой. Тіке қарамайсың ғой. Ансаған. Онда бір ыңғайсыз оқиға. Кәдімгідей ма шын ба? Иә. Болады ғой, сұхбатта айту болмайды деген сияқты. Бұны эфирге жібермейміз ба? Әшейін өзімізге ма? Иә, өзімізге алып. Иә, кабактан шығып не істедіңдер? Данияда. Иә, оқиға. Христиан айт дегенде өлең таппас дегенде ғой. Христиания деген жерге бардыңдар ма? Иә. Данияда Христиания деген жерге бардым. Айтуға бола ма? Оны болмайды. Тұрардың көрмегені жоқ сияқты ғой. Любой нәрсе бастап берсеңіз. Болды ма ол жерде де? Ол жерде болды ғой. Жарайды, есіңе түсіре берсің. Амстердамда ана көшеде болдыңдар. Болды. Қытайда болдың ба? Болды. Неше күн болды? Сол көшеде үш күн болды. Біз шықпадық ол кезде. Иә. Қондық десе да. Амстердам өте күшті қала. Менің ең сүйікті қалам. Байқадық, байқадық. Мен үш күн болған адам ол көшеде. Сонымен есіңе түсіре бер. Иә, біз жалғастырайық. Ойбай, мынау кім шашы? А, бұл Қадырбаев Жансерік. Бұның шашын танымау мүмкін емес. Бұл жігіт шашына деген құрметі енді білмеймін қандай. Бұл тұрады, ұйқысынан тұрады. Жаңағы қай қалада жүрсек те мынандай себетіні болмаса шықпайды көшеге. Шашын жарты сағат істейді сосын барып шығады. Сондықтан бұл шашты ешкіммен шатастырмайды. Қайта бізді тура тауып алыппыз ғой, шашын құрметін біліп алдық. Құпты қарайды. Қатты құпты қарайды. Сен де сөйтіп қарайтын сияқты. Жоқ, мен қысқа ғой бұл жерін. Кімнің иегі? Кім футбол кісі? Мына жерінде сақал бар екен. Кішкене. Өскелең сақалы бар. Үш төртеу. Гала емес па мынау? Ғалымжан емес па?
Gala emes e? Gala degen kim? Стендапер. Gala. Gala, gala. Gala. Ол емес па? Қамбеш ақын. Білмеймін. Кім екен? Сіздің достарыңыз ғой. А, мынау Мирас. Мынау Мирас. Мирас па? Иә. А, 3-4 сақалынан танып қалдым. Ал сонымен Мирас. Мирас шығыңыз. Есіңе түсіре бер. Мирас. Келесі. Ойбай, неге еріндер? Бұл ерінді мен, біш, мен. Сағып қалдым десе. Бүгін Голландияда да. Бұл ерінді сіз де тайтын сияқтысыз. Дәулет. А, танимын ғой. Ұзақ қараған кіші. Иә, несіне қалынын. Бұл Дәке деген жігіт, Дәулет. Исраил Дәулет. Дәке деген менің досым. Дәкемен... Дәкемен бір чаттамыз, футбол ойнаймыз, PlayStation. Біз Дәкемен жүрген кезде мен Нұрлан аға кеттім десе, онда түн таңға жуық шығады деген сөз. Сен бәрін айта бересің. Шынайы қонақ екенсің. Ә, сұрайсың. Нұрлан аға беске дейін. Жаңа Қазақстан ғой, Нұреке. Шетелге шыққан кезде алып бармаймын сені. Бәрін айтып қой деген. Соңғысы? Мына кімнің құлағы дейді. Мынау кімнің құлағы? Не деген құлақ? Дәу, кім құлағы? Не деген құлақ мынау? Сол ғой. Бұл кім болды? Қарқып кетші. Мә. Мако, Мәжиттің құлағы. Мәжит деген менің досым бар, Мако. Нормальный адамда мынандай құлақ бола ма? Мако. Бұл жігіт бизнесмен жігіт, Марго Флауэрстың хозяйыны. Мако деген Мәжит. Бизнесмендердің құлақтары дәу болады дейді ғой. Бұл жігіт па? Мако. Мако. Ма? Ыңғай шағыда айту керек, ә? Мен тапқан сияқты алып кеттік. Иә. Иә, Мако. Сіз кім деп ойладыңыз? Мен маған ұқсап қалды. Нұреке деп ойладыңыз. Мен өзіме прикол салып қалдым ғой. Жалпы сценаристер солай алдау керек еді шамалы. Алдау керек еді, түгел досын қосып қойды. Иә. Бәрін тапты иә? Жоқ, біреуін ғана. Бәрін тапты, біреуін ғана тапты. Ансағанды ғана таппай қалдым. Өйтіп ол Ансаған бүйтіп тұрған суретін көріп қойғаннан кейін таппай қалдым. Тамаша, қошеметтеріңіз. Ау. Оқиға. Ойынға тартамыз ба? Оқиға. А, ойға таппады ма не? Біреуі табылмады, аңсаған табылмады ғой. А, біреуін таппай қалдым сол жаңа аңсаған стендаперді. Оған бір ыңғайсыз оқиға сұрап жатыр. Енді? Бесіме түспей тұр мен ыңғайсыз оқиға. Ыңғайлы оқиға айт онда. Ыңғайлы оқиға? Мен қазір айтсам Нұрлан аға ұрсайын деп тұр. Сен неғып бәрін айтайын деп отырсың. Жоқ, маған байланысты емес, өзім туралы айтып отыр. Мені қоспай айтсаң да шайыңмен. Мен сендерге сеніп. Шайға шағып жүрсем десе. Жоқ. Ойнап айтамын. Білмеймін, кәдімгі шын айтамын, есіме түспей тұр оқиға ше. Қазір иә, қазір қызық емес, бірдеңе айтып қойсам да. Жарайды, бір сұрақ қойғымыз келеді, сонымен жауап. Қашаннан бастап Аяз атаға сенбей бастадың? Аяз ата. Қашан білдің Аяз ата Аяз ата емес екен? Дұрыстан беретін ағай екен. Аяз ата жоқ па не дейді? Мен точно білемін қашан екенін. Бірінші класта еңбектен беретін ағайдың Аяз атан киім киіп алып келген кезінде соны танып қойдым, еңбектен беретін ағай екен мектепте. Қалай танып қойдың? Мен түрінен танып қойдым, аузындағы перегардан десең. Баяғыда сондай еді ғой мектептерден физкультурадан жаңағы технологиядан беретін ағайлардың кабинетіне кіріп қалсаң бірден масы қол болады. Тұрардың ағайына сәлем, студиядан көріп жатсаңыз хабарласасыз. Содан бастап сол кезде ана әннің алғашқы нелері шыққан сияқты. Мен ешкімге сенбеймін, Аяз ата ұнамайды. Менде де жалпы бірінші ма екінші сыныпта маған сыйлық алып келді Аяз ата. Нешінші сыныпта? Екінші сыныпта ма бірінші сыныпта білмеймін. Кішкентай кезім сөйтіп ұйықтамай сөйтіп таңертең тұрсам нем жоқ сыйлығым. Мәссаған. А мамам бүйтіп алысқа тық болған ғой, соны таба алмай жатырмын жаңағы жылап. Мен Аяз әпкем уже несін сыйлығын ашып көріп жатыр. Мен таба алмай жатырмын жылап, мені көрмей қалды, залда ұйықтауым керек еді. Мама қоймай, жоқ Аяз ата бәрін көреді, ол саған берген шығар. Жоқ, мен көрмей қалды, есік жауып қойғанмын ғой деп жаңағы сөйтіп тауып алдым. Ішінде жаңағы өзіме ондай жаңа мандарин тағы да ойыншықтар. Сөйтіп күндер өтті, бір күні бізде погреб бар ғой, погреб далада. Соған барып мамашы кетті, осындай бар картошка алып кел деді. Картоп сөйтіп барып картоп алып жатсам мандарин тығылып тұр ана жерде жаңағы сол конфеттермен. Бүйтіп қараймын, мандарин конфет,
Sen könde jeb jürdin, mama keçirmiz. Sodan basabay. Ya anam aytkan jok mu men bulay senbeyim dep, ar qaray da podarok alıp görüp koy. Tamaşa koşemetleriniz. Biz endi ruxsat bolsa, ortağa çağıramız ya? Turardan. Üçün bir oyunumuz var. Bizim jobamızın serikesi narıqta KSL және Aktiv брендтер ұсынған қазақстандық мобильді оператор ол KSL. Айта кету керек, KSL бұл тек мобильді оператор ғана емес, сонымен қатар еліміздегі ең ауқымды 5G жабыны ОГО бонус адалдық бағдарламасы бар, алғашқы цифрлық банк онлайн дүкені бар, мобильді супер қосымша және тағы басқалар. KSL. Сонымен жаңа жылға бір қадам қалғандағы жақсы көңіл күймен біз ойынмен жалғастырамыз. Тұрар, ойын шартын түсіндіре кетейін. Сонда қандай ойын болады? Бұл ойынды біз бірінші рет ойнайын деп тұрмыз. Мен өзім де таң қалып тұрмын. Қалай болатынын қазір білеміз. Көк түсті Нұрлан мырза сізге берейік, қызыл түсті Тұрарға берейік. Көк деп отыр ғой. Жет кеттім ба? Иә, бізде анау айтады, көк базар дейді, бірақ зеленый базар дейді. Сол көк пен жасылдың ортасы ғой. Жақсы, жақсы. Сонда қашан бастаймыз? Қазір бастаймыз. Ойын шарты. Мына ыдысты тікесінен тік тұрғызу керек. Енді Тұрар келеді дегеннен кейін былай осындай бір ойындар ойнайық деп шештік. Осының былай тұрған версиясы ғой, нұсқасы. Тұрар боласын тұрғызу керек па? Иә. Сосын бұны біткеннен кейін егер жақсы орындалса, мына оқтың біреуін аласыз. Өзіңіздің түсіңізге сәйкес бір шарды жарас. Мен қайтадан келесіз. Иә. Егер мынаны жасалмай, біреу жасалмай, барып ана келесі тапсырманы орындауға болмайды. Нақтылап, мынау сосын мынау да соңына дейін жету керек. Кім барлығын тез жасап, шарын аяқтайды, сол жеңімпаз. Болды. Ал кеттік, бастайық. Бір уақытта жасайсыздар. Өйткені бұл жерде ең бірінші аяқтаған адамға жеңімпаз деген. Бастаңыз. Аспанға. Қазір Тұрар тұрғыз. Мен бүйтіп тұрмын керек па? Жоқ. Мына жерге келесіз. Міне тура осы екі камераның ортасына келесіз. Лақтырасыз өзіңіздің. Ал кеттік. Бір, екі, үш. Қызыл көп. Қызыл сенкі. Қызыл, қызыл. Сәл артқа, артқа. Артқа. Жоқ, жоқ, жоқ. Жүрекке. Өзіңізге. Жүр, дұрыс, дұрыс. Соңдайын жеткізу керек, бір шар жару керек. Кет, кет, кет. Қарама, күтпе. А, болды. Тұрар, күтпе. Тез аяқтау керек. Тұрар, алда келе жатыр. Бәрін дұрыса берді ғой. Айттың ғой. Нағыз Тұрар екен. Давай, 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 давай. Алғал еке үші. Ой, ой, ой. Еке ұғал, еке ұғал. Давай, давай. Жеңуге мүмкіндік бар. Давай, давай, давай. Выше, выше. Выше, выше. Тада, тада. Көздейміз. Давай, біреу. Соңғы, соңғы, соңғы шар. Давай, давай, давай. Соңғы шардың жүгі ауыр. Ой, әкі. Ай. Мен ойымша жеңіске жететін Тұрар. Жоғары. Сәл қатырам. Е! Болды. Браво! Сонымен ойын шарты бойынша, Тұрар, білесің ғой, бізде бәрі аяқ асты жеңген адам ән шырқау керек. Тамаша, қошеметтеріңіз түнгі студия бағдарламасының қонағы Тұрар, қошемет, құрмет.